23 маусым халықаралық олимпиада күні. Осыған орай облыстық тарихи өлкетану мұражайында жылдамырақ, биігірек, күштірек атты стационарлық көрме ашылды. Жұртшылық назарына 200-ден астам жәдігер ұсынылды. Онда өңір спортынан сыр шертетін фотосуреттер мен құжаттарды кездестіруге болады. Көрменің ашылу салтанатына келген халықтың қарасы қалың. Бүгінгі шарада ардагер спортшыларды да кездестіруге болады. Олардың барлығы жерлестеріміздің жетістіктерімен танысып, жас гимнастардың өнерлеріне тәнті болды. Бүгін олимпиада күніне орай көрме ашылды. Бұл солтүстік қазақстандар үшін елеулі оқиға. Көрмеде өткен ғасырдан қалған спорт жәдігерлері, спортшылардың киімдері бар. Біздің жерлестеріміз осы формада әлем ареналарында еліміздің намысын қорғап талай жеңістерге жеткен. Көрмеде өңіріміздегі спорттың даму тарихы толық қамтылған. Ұлттық спорт өнерінің жәдігерлерінде молынан кездесуге болады. Солтүстік Қазақстан облысында 2008 жылы құлагер ипподромы негізінде ат спорты түрлерінің балалар және жасөспірімдер спорт мектебі құрылды. Онда ат спортының 5 түрі үйретіледі: қыз қуу, бәйге, көкпар, теңге алу және де аударыспақ. Ұлттық спорт түрлерінің облыстық балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде қазақ күресі, тоғызқұмалақ және жекпе-жек бөлімдері жұмыс істейді. Бүгінгі уақытта спорт патриоттық нәрсе. Сонда мен айтатын, мынау жас балалары спортпен шұғылданса табыскер болады. Сондықтан мен айтатын, спорт алғашында жолдастары көп болады. Спорт дегенде алғашқы мақсаттарын қоюға істейтін, сондықтан мен ойлаймын, спортпен шұғылдану керек. Жалпы көрмеде жұрттың назарына жерлестеріміздің түрлі жетістіктері ілігеді. 1955-1965 жылдары Евдокия Дроздецкая КСРО сапында ең мықты велошабандоздардың қатарында болған. Өкінішке орай, бұл көрмеде Дроздецкаяның қол жеткізген жетістіктері жоқ. Мықты шабандошының өмірден озғанына байланысты мұражай қызметкерлерінің ол кісіден алғаны мына велосипед. Сол себепті де бұл велосипед көрменің құндылығына айналып отыр. Сондай-ақ паралимпиада ойындарына қатысқан Алексей Салятин, Сергей Харламов, Қайрат Қанафиндердің медальдары мен марапаттары жұртшылық назарына ұсынылған. Мен Туринда және Ванкуверде өткен паралимпиада ойындарына қатыстым. Қазақстан мен Ресейде өткен түрлі марафондарды жібермеймін. Спортпен 4 жасымнан бастап айналысамын. Әлі күнге дейін салауатты өмір салтын ұстанамын. Басқаларына да айтарым, жаман әдеттерден арылып спортпен шұғылданыңдар. Лондон қаласында өткен 30-шы жазғы олимпиада ойындарының чемпионы Александр Винокуров пен Қазақстан Республикасында еңбек сіңірген спорт шебері Алексей Луценконың қол жеткізген жетістіктері көпшіліктің назарында болды. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.